Бұл Сайын Шапағатов ауылында үш ауысымды оқытуды болдырмау мақсатында 600 орындық мектеп салынады. Ал келесі жылдан бастап Ақшұқыр ауылының тұрғындары Форт-Шевченко қаласына бармай халыққа қызмет көрсету орталығының қызметіне жүгіне алады. Бұл туралы Түпқараған ауданының әкімі Темірбек Асауов мәлімдеді. Бұл аудандағы жағымды жаңалықтың бірі ғана, сондай-ақ биыл Түпқараған ауданына 25 жыл мерейлі күнге орай аймақта салтанатты шара өтіп, ауыл тұрғындары мерекелік шеруді тамашалады. Мереке аясында ұлттық ойындардың да жағалауы желбіреді. Тұрғындар қуанышына аймақ басшысы ортақтасып мерекемен құттықтады. Тақырыпты әріптесім Әйгерім Ашықбаева тарқатады. Қараған қаршыта абдам келе жатқан Маңғыстау түбегінің қарашаңырағы әлеуметтік экономикалық ақуалда тұрақты. Ауданда әр жыл сайын мыңнан аса бала дүниеге келеді. Халық саны 25 мыңға жетті. Түтінін төтеткен 15 мың тұрғын үй бар. Әлеуметтік нысандар да көптеп салынуда. Биыл ауданда 3 балабақша пайдалануға беріліп, 2 мектептің құрылысы басталады. Үздік көрсеткіш білім саласында, сондай-ақ экономикалық дамуы да қарқынды. Экономикалық жағдай бойынша жаңа айттым, мұнай өндіру саласында Қаражанбас, Бозашы, Майырскөл және біздің жаңағы Қашаған кен орнына қатысты сервистік компаниялар орналасқан. Қараған халқын қамтып отыр. Және де басқа ауданды облыстың басқа ауданды жұмыспен қамтып отыр. Мерейлі мерекенін тойлағандар мәз мейрам. Арқа жарқа орталық алаңға жиналып шеруді тамашалады. Сап түзеп алаңға мемлекеттік қызметкерлер, жұмысшылар, ардагерлер мен белсенді жастар шықты. Түпқараған мәдениет пен өнер нотасы. Мұнда 4 өнер ошағында мыңға тарта өнерпаз бар. Олар мекен мақтаныштары. Бүгін көпшілікке ән мен күйін паш етті. Мұнда ұлттық ойын қазақша күрестен ашық турнирде өтті. 70 балуан бас қосып, боз кілемде күресті. Астана мен Қарағанды және Қостанайдан келген мықтылар да бар. Сонымен бірге алаңда ақшаңқан күйіз үй тігіліп, ұлттық тағамдардан дастархан жайылды. Президентіміз Назарбаевтың саясат арқасында үлкен жетістіктерге жетіп, гүлденіп жатырмыз. Осы лайымды алға қарай дами берейік. Той құтты болсын. Еліміз аман болсын, тек жарқын өрістерде жеңіске жете берейік. Мерекеге арнай келген аймақ басшысы тұрғындарға ыстық лебізін жеткізді. 25 жылдық тарихымыз Қазақтың ұлы халық, бейбітшілік пен татулықтың туасындағы мекен екен көрсетті, деді Ералы Тоғжанов. Жасаған еңбектеріне байланысты үлкен бағалары беріліп отыр. Соның бәрі еліміздің өскендігі, еліміздің өркендегені, туымыздың желбірегені деп айтып жатырмыз. Түпқараған ауданына 25 жыл деп айтып жатырмыз. 25 жыл азаматтың, кішкентай сәбидің дүниеге келгеннен бастап үлкен азамат болғанының үлкен белгісі. Еліміз бүкіл азамат қана болып қойған жоқ, бүкіл дүние жүзіне танымал мемлекетке айналды. Экономикасы өрлеген аудан білім деңгейімен мықты. 6000 оқушы білім алатын аудан мектептері бәсекеге лайық. Енді ұстаздар оқушыларды ұлттық тәрбиеге баулымақ. Аймақ басшысына ауданда жүзеге асырылатын рухани шараларды көрсеткен ұстаздар біраз сынға қалды. Реставрацияға ойластырып отырсыз. Реставрацияға мына біз жергілікті маңызы бар ескерткіштер тізіміне енгізілу интернационал қауымы бар. Бұдан 100 жыл бұрын 1915 жылы осы жерде Австрия сарбаздары келіп қоныстанған, сол айда ұшаққа келген ғой. Біреу ғана жақсы, тағы да қанша? Қанша реставрацияда қанша объект тұр? Реставрацияға сосын біздер мына жерде почта бар бізде ең бірінші. Қанша объект тұр жалпы реставрацияда? 9 объект тұр. 9 объект. Ол биыл жасалынатын объектілер ме? Биыл деп отырып, биыл 18 биыл басталады. Онда келесі жылмен нелер, сметалары дайын. Сіз соның бәрін нақты білуіңіз керек. Биыл қаншасы болады, ол мына қандай деңгейде, келесі жылы қаншасы, не болмаса биыл бастап келесі жылы бітіретін қаншама. Ол мүмкін кейбіреулері ол бір жылдың ішінде, екі жылдың ішінде бітпейтін жобалар да бар ғой. Оның бәрін жоспарлау керек. Ауданда 1600 кәсіпкер тіркелген, дені ауыл шаруашылығын дөңгелетіп отыр. Соның бірі мал шаруашылығын өркендетіп отырған Сәндібек Қосбақов. 40 мың адамды жұмыспен қамтитын кәсіпкердің жоспары көп. Қазір меншігіндегі 6 мың қойды небәрі 3 жыл ішінде 30 мыңға жеткізбек. Әкімнің негізгі тапсырмаларын алдық және өзімізде ойымызды, идеямызды айтып
көмегімізді сұрадық. Әкім оң көзқарас екен және ауыл шаруашылығын дамытуға көмегін беретінін, атсалысатынын, алдағы уақытта ешқандай да кедергі болған жағдайда көмектесетінін айтып өте берді. Бәрі жақсы. Сонымен бірге ауданның өсі өркендеп дамуы жолында үлес қосқан азаматтарға құрмет көрсетілді. Олар түп қарағанның әлеуметтік экономикалық ахуалын көтерген тұлғалар. Мерекеде мерейлер көтеріліп, облыс әкімінің алғысына ие болды. Құтты болсын, ары қарай жетістіктерге жете береді, көркейе берсін еліміз. Барлық елбасының берген тапсырмаларын орындауға үлкен күш салады деп Түпқараған ауданының еңбекшілерін сендіремін. Мерелі мереке аламан бәйгемен қортынланды өңірдің әр түкпірінен келген шабандоз басшы деп 1 миллион теңге үшін жарысуда. 9 айналымнан тұратын додада 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар, бағымен бабы сәйкес келетін сәйгүліктің озатын анық. 25 жылдың көрінісі бұл Түпқарағандағы осындай үлкен дүбірлі тоймен аяқталды. Ендеше мерекелеріңіз құтты болсын, Түпқарағандықтар. Әйгерім Ашықбаева, Фаркат Чатқам, Айна Ақпарат.